Қазір уақытта селфи жасау жастың да кәрінің де қызушылығына айналды. Әлеуметтік желілерге біреулер үй жануарларын суретін салып жатса, енді біреу сүйіктісін жарыға жар етеді. Алдағы уақытта мұражайлар мен тарихи ескерткіштердің жанында селфиге түсуге тыйым салатын болды. Бұл мәдени ошақтардың мазаққа айналуына жол бермеу үшін жасалып жатқан қадам. Ал психологтар бұл тәуелділік түрлі қауіпті қатерге алып келуі мүмкін дейді. Барлық әрекетін сүре беретін болса, ол бірте-бірте тәуелділікке айналуы мүмкін де. Адамда мысалы мазасыздану, агрессия, егер мысалы белгілі бір суреттер мысалы жағымсыз тұрғыда шығатын болатын болса, оны мысалы қайта түсіру қажеттілігі бар болатын болса. Ал ол өтіп кеткен кезеңді қайтару мүмкін емес қой. Олай болатын болса, ол осыған байланысты мысалы мазасыздану, жаңағы әртүрлі агрессивті бағыт, немесе өзіне-өзіне көңіл толмау, өзіне деген бағалауын төмендету деңгейіне түсуі мүмкін. Ол суицидқа алып келуі мүмкін. Әлеуметтік желілерде ерекше экстремалды жасалған селфилерге сайыстар ұйымдастырылады. Су астында өрт болып жатқан жерде жол көлік оқиғасы болғанда, осы суреттерге кім көп лайық жинаса, сол адамның қоғамда орны ерекше деп санайды. Алайда кәсіби фотографты бұл тек мазақ үшін дейді. Селфидің де кейбір кері әсері сол болып жатыр да, өйткені мысалға мына жерде мынандай өрт болып жатыр десе, ел қайғылы жағдайда болса, ол өзін сол өртке артына қойып қойып, өртке қарсы өзін түсіріп, сол мынандай болды деп жаңа ашық түрде өзін жазып, сол интернетке бірден салған құштарлық қылып жатыр. Селфи деген құмарлықтан оңайлықпен құтылуға болмайды. Психологтар ол үшін камерасы жоқ телефон қолдануға кеңес береді. Не болмаса өзге қызығушылықтармен алмастыру қажет. Суретке түскенде өзіңде емес қоршаған ортаны түсірген дұрыс дейді. Осылайша фотограф болуға да болады. Ал суретке түсіру әдеті қызықты кәсіп түріне айналуға ғажап емес.